Жамбыл облысы Меркі ауданы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Адина балабақшасы, тәрбиеші Еңкірбекова Балжан Асилхановна. Тақырыбы қалдықтарға екінші өмір сыйлау. Мақсаты қалдық заттарды қайта пайдалану арқылы табиғатты қорғау маңызын түсіндіру, балаларды тазалыққа, ұқыптылыққа және еңбекке баулу, экологиялық мәдениеттін қалыптастыру, бөлме гүлдерін отырғызып күтіп баптауға үйрету, шығармашылық жұмыстар арқылы табиғатқа сүйіспеншілігін арттыру. Қазіргі таңда экологиялық тәрбие мектепке дейінгі білім берудің маңызды бағыттарының бірі. Балаларға табиғатты қорғау, тазалықты сақтау, қоршаған ортаға жауапкершілікпен қарау дағдыларын ерте жастан қалыптастыру біздің басты міндетіміз. Осы мақсатта балабақшада түрлі экологиялық жұмыстар ұйымдастырылуда. Соның бірі қалдық заттарды қайта пайдалану арқылы оларға екінші өмір сыйлау. Бұл балалардың шығармашылық қабілетін дамытып қана қоймай, табиғатты қорғауға деген қызығушылықтарын арттырады. Пластик пен жалпы қоқыс табиғатқа зиян келтіреді, себебі олар өте баяу ыдырайды. Пластик топырақ пен суды ластап, өсімдіктер мен жануарларға қауіп төндіреді. Ал қоқыс үйінділері ауаны ластап, адам денсаулығына зиян келтіреді. Сондықтан қалдықтарды дұрыс жинап қайта пайдалану маңызды. Балабақшада табиғатты қорғайық тақырыбында эко-кабинет ұйымдастырылып, арнайы стенд орналастырылды. Бұл стендтің мақсаты балаларға экология туралы алғашқы түсінік беру және табиғатты қорғауға тәрбиелеу. Балалармен бірге біз бөлме гүлдерін отырғызу жұмыстарын жүргіздік. Олар гүл отырғызудың ретін үйреніп, оған күтім жасаудың маңызын түсінді. Гүлдерді уақытында суару, жапырақтарын күту арқылы балалар табиғатқа жанашырлықпен қарауды үйренеді. Сонымен қатар балабақша ауласын тазарту жұмыстарын да тұрақты түрде ұйымдастырылады. Бұл балаларды еңбекке баулып, тазалықты сақтауға тәрбиелейді. Ұжымдық еңбек барысында балалар бір-біріне көмектесіп, жауапкершілік сезімін қалыптастырады. Эко-бұрышта біз балалармен бірге қалдық заттардан глобус жасадық. Бұл жұмыс барысында балаларға жер шары, табиғат, қоршаған орта туралы түсініктерін кеңейтті. Глобусты бояу құрастыру кезінде олар табиғаттың әсемдігін сезініп, оны қорғау қажеттігін ұсынды. Балабақшада балаларға экологиялық тәрбие беру мақсатында қоқысты сұрыптау бойынша арнайы жұмыстар жүргізілді. Тәрбие барысында әр қалдық түріне арналған арнайы жәшіктер таныстырылып, олардың айырмашылықтары көрсетілді. Сондай-ақ пайдаланылған материалдардан әртүрлі бұйымдар жасадық. Мысалы, пластик бөтелкелер мен қағаз қалдықтарынан әдемі аққу жасап шығардық. Бұл балаларға қоқыс деп қарамай, кез келген затты қайта қолдануға болатынын көрсетті. Қорытындылай келе, қалдықтарға екінші өмір сыйлау тек шығармашылық жұмыс емес, ол экологиялық тәрбие берудің тиімді жолы. Осындай жұмыстар арқылы біз балаларға табиғатты аялауды, тазалықты сақтауды және еңбекқор болуды үйретеміз.